Семейде аспалы көпірдегі саңылауды арнайы мамандар тексерет. Егер қауіп расталса, жобалық сметалық құжат дайындалып, жөндеу жүргізіледі. Бірақ бұл жағдайда тексерген жергілікті әкімдік өкілдері көпір қирамай, қауіп жоқ, күнделікті бақылау жасалады деп отыр. Еске сала кетсек, 16 ақпан күні үскірік аяз көпірдің екі бөлігінде ұзындығы 70 миллиметрге жететін жарық пайда болған еді. Деформациялық тігістердің ашылуы бұл ауа райының күрт төмендеуіне байланысты болды. Бұндай санаулар қалыпты жағдай. Қазіргі уақытта мосқа ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ конструкциясына. Сондай-ақ Алматы қаласынан мамандар шақырылды. 20-шы ақпан күні толық тексеріс жүргізілетін болады аспалы көпірде.